Қымбатшылық қысып тұрған заманда күнделікті тұтынатын азық-түлік пен киім-кешек қана емес, түрлі қызметтерінде бағасы қымбаттап жатқаны баршамызға белгілі. Соның ішінде өміріміздің айнымас бір бөлшегіне айналып бара жатқан мобильді интернетті айтсақ болады. Биыл еліміз бойынша мобильді байланыс тарифтерінің бағасы өскені халыққа мәлім. Тұрғындар ұялы байланыс тарифтерінің қымбаттауына шағымданып жатқан бір тұста. Тараз қаласында тұрғындар үшін тегін Wi-Fi желілері орнатылғанын білесіз бе? Тараздықтар тегін Wi-Fi желісін қалай және қайдан қолдана алады? Әріптесім Наргиза Төреқұл біліп қайтты. Freedom Telecom жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Жамбыл облысы әкімдігінің цифрлық технологиялар басқармасымен бірлесіп, Freedom Telecom компаниясының Тараз қаласының қоғамдық орындарындағы Open Wi-Fi инвестициялық жобасы бойынша жұмыстарды аяқтап, қоғамдық орындарда қала тұрғындары үшін тегін Wi-Fi желісін орнатты. Компания өкілдерінің айтуынша, 20 желтоқсаннан бастап қазіргі күнге дейін 2000-нан астам адам тегін Wi-Fi желісіне қосылып үлгерген. Компания бұған дейін де Астана қаласындағы Хан Шатыр, Алматы қаласындағы Есентай Мол, Көлсай сынды орындарда осындай инвестициялық жобаларды жүзеге асырып келген. Ал Жамбыл өңірінде мұндай жоба алғаш рет дейді. 2024 жылғы қаңтардағы жағдай бойынша Freedom Telecom Тараз қаласындағы филиалы Тараз қаласының басты алаңында Арбат 1-2-3 аллеяларында сондай ақ Тұрар Рысқұлов атындағы орталық саябақта Wi-Fi желісін ашты. Желіні қосу және пайдалану толығымен тегін. Сонымен қатар жоғарыда аталған объектілер цифрлық қоғамдық қауіпсіздікті арттыру мақсатында компания Жамбыл облысы полиция департаментінің жедел басқару орталығына шығара отырып, жалпы саны 20 бейнебақылау камерасын орнатты. Қала көшелеріндегі бейнебақылау камералары, қоғамдық орындардағы тегін Wi-Fi желілері, автобус аялдамаларындағы таблолар, мұның бәрі шағын шаһардағы цифрландыру жұмыстарының жемісі. Тараз қаласы күн сайын дамып, тұрғындар үшін барлық деңгейдегі қолайлы жағдайды жасауға ұмтылуда. Ал осындай игі бастамаларға қолдау болып жүрген компанияға тұрғындар риза. Наргиза Төреқұл, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, Жет-Жет Ньюс.